туризм жаханға ортақ сала. Сондықтан өзгелерге де бірауық назар салған жөн. Алысқа бармай көршімізге көз тастайық. Ресейдің саяхат саласы 2020 жылдың 6 айында 1,5 триллион рубль жоғалтқан. Оларда туризм саласында 2,5 миллион адам қызмет етсе, соның 65% жуырда жұмыстан қуылуы мүмкін. Нағыз бас ауру болса, Ресейді былай қойғанда туризмі таңдай қақтыратын Түркия мен Еуропада да саладағы ахуал мәз емес. Олар пандемияның салдарын қалай жеңбек, біз үйренер дүние бар ма? Тақырып тізгіні мәселенің Ресейдегі арнайы тілшісі Индира Бегайдарда көрейік. Ресейде қысқы уақытта да туристерді қабылдайтын аймақтардың бірі бұл Сочи, өйткені Мәскеуден кейін екінші орында туристер келетін қалалардың саны бойынша. Айта кетейік, осы пандемия басталғалы бұл жерге келетін туристердің саны да 70%-ға азайған. Дегенмен де кәсіпкерлер енді жағдай түзелсе, вакцинациялаудан соң қайтадан туризмнің тамырына қан жүгіреді деген үмітте. Ресейде туризм жалпы ішкі өнімнің 4,18% құрайды. 2028 жылға қарай тек 5,17% жеткізу көзделіп отыр. Алуан түрлі табиғаты мен көркем жерлері бар болғанмен сервис нашар, инфрақұрылым төмен. Жалпы екі теңіз, Қара теңіз және Азов теңізі бар. Туристердің таңдауы Қырым, Анапа, Геленджик, Карелия мен Оралға да шетелдіктер көп барады. Дегенмен баға Түркия мен Мысырдан арзан емес, шарықтап тұр. Ал сапасы көңіл көншітпейді. Мәселен, Түркияда 5 жұлдызды қонақ үйге төлейтін қаражатқа Сочиден 2 не 3 жұлдызды отель алуға болады. Коронавирусқа байланысты Ресейде туризмнің тынысы тарылды. 1,5 триллион рубль жоғалтты. Тіпті ел билігі арнайы бағдарлама қабылдады. Оған сәйкес тұрғындар егер өз жерінде демалса, шығынның 20% қайтарылады. Қыста келетін туристердің саны аз болғанымен банкротқа ұшырамадым. Бағаны аздап төмендеттім. Сочиге адам тарту үшін тіпті коронавирустың бар жоғын көрсететін анықтаманы да талап етпейміз. Туризм Еуропалық одақтың ішкі жалпы өнімінің 10% құрайды. Жылда қыста шетелдік еуропалық туристер Альпі тауында тынығып демалыстарын Австрия, Швейцария, Франция, Германия мен Италияның тау шаңғы курорттарында өткізетін. 2018-2019 жылдардың қысқа маусымында Австрия қонақ үйлеріне 73 миллион адам тоқтап, тау шаңғы индустриясынан 15 миллиард еуро пайда түскен. Сол жылы Франция мен Италияның қысқы туризммен кірісі 11 миллиард еуроны құрағанда. Жаңа маусымда бәрі кірісті еселеуден үміттеніп еді. Ковидтің кесірінен жоспарлары күл-талқан болды. Қыс түскеннен ақ Германия мен Италия басшылары тау шаңғы кешендері ашылмайтынын мәлімдеді. Франция үкіметі де тауға шығуға тыйым салды. 90-ның ортасында Швейцария мен Австрия сақтық шараларын күшейте отырып, өз азаматтары үшін қысқы курорттарын ашқан болатын. Бұрынғыдай шетелдіктерді қабылдай алмайды. Онсыз да қыруар қаржыдан қағылған демалыс кешендерінде жақында оңтүстік африкалық штамм жұқтырғандар анықталып, кәсіптерінің берекесі кетті. Біз келушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін кешенді жөндеу жұмыстарын жүргізіп, біраз шығындандық. Қазір енді індет өршіп, адам азайды. Пайдадан шығынымыз көп. Еуропаның туризм саласындағы 2,4 миллион компаниясында 23 миллион адам еңбек етеді. Бірақ ковидтің кесірінен оның 6 миллионы қысқартуға ілінді. Егер сәуірдің соңына дейін қарт құрлықтағы тау шаңғы кешендерінің жұмысы жанданбайтын болса, онда туризм саласындағы біраз компания банкротқа ұшырайды дейді сарапшылар. Туроператорлар жағдайдың мүшкіл екенін мойындайды. Еуропада індет өршіп тұр деп бәрі шекараларын жауып, себепсіз сапарлағандарды аямай жазалап жатыр. Еуропа елдерінің басшылары еркін саяхаттауға рұқсат етпесе, қысқы туризмде жалпы туризмде тұралайды. Туризмнен толағай табыс тауып отырған Түркияға коронавирус пандемиясы ауыр соққы болды. Туризм министрлігінің мәліметінше 2020 жылы елге келген турист саны 2019 жылмен салыстырғанда 70% азайған. Пандемияға қарамастан Түркияға ең көп турист Ресей, Германия және Украинадан келген. Дегенмен өткен жылы елде қауіпсіз туризм сертификаты атты бағдарлама әзірленді. Оған сай барлық туристік нысандар бірінші кезекте гигиеналық тазалық пен туристердің денсаулығына көңіл бөлулері міндеттелді. Біздің қауіпсіз туризм сертификатымыз пандемия кезінде де туризммен айналысуға болатынын дәлелдеді. Сондықтан да пандемия кезінде өзге елдерге қарағанда Түркияны таңдағандар қатары 15% артқан. Дегенмен карантинге байланысты шетелге шықпай, ішкі туризмді таңдаған адамдар қатары артқан. Түркия статистика агенттігінің мәліметінше 2020 жылы ел ішінде демалуды 17 миллионнан астам адам таңдаған. Биыл қыс қарлы болғандықтан әсіресе Түркиядағы шаңғы тебетін орындарға сұраныс артты. Жыл соңындағы демалыстарда үйге сыймаған қала халқының басым бөлігі тұмса табиғатқа шығуды жөн көріп, тау басындағы демалыс орындарына ағылды. Мен Түркиядағы барлық тау шаңғы базаларында болдым, бірақ биылғы демалысымыз ерекше өтті. Қардың қалың болуына байланысты шаңғы мен сырғанау жеңіл әрі қауіпсіз болды.
дағымызды дәйірлендірмемізге. Көптен күткен қарымыз жауды, енді таудағы демалыстың қызығын көріп жатырмыз. Соңғы 10 жылда туризм мықты индустрияға айналды. Дүниежүзілік туристік ұйымның мәліметі бойынша әлемнің өндірістік сервистік нарық айналымының 10% иеленген. Италиядағы Доломитті, Альпы, Германиядағы Бавария, Австриядағы Кальштадт, Канададағы Пейту көлі, Жапониядағы Тадами өзені, Словениядағы Блет көлі, Ирландиядағы Шанон, Лапландиядағы Санта Клаус ауылы әлемдегі ең танымал қысқы туризм орталықтары. Экономикасын дамытып, әлеуметтің әлеуетін арттырғысы келетін елдер қысқы туризмге баса мән беріп жатыр. Индира Бегайдар, Нұрсұлу Қасым, Айдос Әшімұлы, мәселе.